қандашағыңыз бар? Анамыз мұрымен, анамыз бүйтен жынағына кейін, эпидемиологиялық анамызды сұрауға көшеміз. Яғни сізге бірінші қоятын сұрағым, соңғы үш ай ішінде сіз вирусты гепатитпен ауырған науқаспен қарым-қатынаста болдыңыз ба? Келесі сұрағым, тамақтанар алдында сіз қолыңызды жуасыз ба? Және асханалармен кафелерде тамақтанасыз ба? Соңғы алты ай ішінде сіз қандай да бір медициналық манипуляцияларды болдыңыз ба? Яғни сіз қандай да тісіңізді жолдырдыңыз ба? Тісіңізді емдеттіңіз бе? Және де операциялар мен қан құйылар болды ма сізде? Сондай келесі сұрағым, яғни косметологиялық салонына барасыз ба? Келесі сұрағым, яғни сіздің жанұяңызда қандай да бір вирусты гепатитпен ауыратын науқастар бар ма? Сізде келесі сұрағым, кездейсоқ жыныстық қатынас болған ба? Болған жағдайда сіз презерватив қолданғансыз ба? Келесі сұрағым, сізде нашақорлыққа деген құмарлық бар ма? Яғни сұрау нәтижесінде диагноз туралы тұжырым жасаймыз. Бұл тұжырымдар, яғни вирусты гепатитке күмән туған кезде қойылатын сұрақтар. Науқастың диагнозы анықталғаннан кейін негізінен шұғыл хабарлама толтырылады. Яғни науқастың диагнозы анық көрсетілуі қажет. Одан кейін паспорттық бөліміне, яғни науқастың тегі, аты, әкесінің аты, оның жұмыс орны, лауазымы, жынысы толық толтырылады. Одан кейін жасына, яғни жасы толық көрсетіледі, ал егер науқастың жасы 14 жасқа дейінгі балалар болса, олардың туылған күні, айы толық көрсетілуі қажет. Одан кейін, яғни науқастың мекен жайы, емдеу мекені, оның көшесі, пәтері немесе үйінің номері толық толтырылуы қажет. Содан кейін жұмыс орнының атауы мен мекен жайы дұрыс жазылуы керек, ал егер оқу балалар мекемесі болса, олардың аттары толық жазылады. Келесі күндер жазылады, яғни сырқаттану күні, алғашқы келу және де диагноз қойылған күндер жазылады. Одан кейін жатқызылған ауруха мекеме жазылады. Одан кейін санитарлық эпидемияға қарсы алғашқы сигнал берілген күні және де сағат жазылады. Одан кейін хабарламаны қабылдаған адамның тегі жазылады. Одан кейін мәлімдемені жіберілген күні, яғни сағат жазылады. Одан кейін яғни тіркеу номер жазылады. Обаға қарсы киімді кигізу үлгісі. Ең алдымен инфекцияға анықтаған бойда оған аса қауіпті инфекциямен ауырған науқасты анықтаған бойда ол сақтандыру киімін және оны жұмыс істегенге ыңғайлы жерге орналастыру қажет. Ең алдымен обаға қарсы костюмді алып, оның бүтіндігін тексереміз. Ең алғаш пижаманы кигіземіз.
Екінші ол шылық пен етті киіндіреміз. Шылықты киіндіреміз. Үшіншіден масканы кигіземіз. Капюшонды басына кигенді, басына капюшонды кигіземіз. Одан кейін орамалды байлаймыз, себебін алып, шаштары көрінбей тұру қажет. Содан соң халатты киіндіреміз. Жағасын бәлеміз. Сол жағына алып кеп байлаймыз. Кейіннен масканы киіп, мақталы беттерден кигіземіз. Оның жоғарғы бөлігін орбиталдың төменгі жағынан, астыңғы бөлігін иек астынан аламыз. Төменгі бауын төбе сүйегіне байлаймыз. Ал жоғарғы бөлігін шүйде сүйегіне байлаймыз. Сосын көзілдірікті аламын. Бұл көзілдірікті арнайы карандашпен немесе құрғақ
сабымен сүртеміз. Келесі көзілдірікті кигіземіз. Алдымен көзілдірікті кигізер алдында арнайы карандашпен немесе құрғақ сабымен сүртеміз. Буланбас үшін. Көзілдірікті кигіземіз. Айналасын арнайы мақта тампондарымен бекітіп қоямыз. Келесі резинкелі қолғапты кигізер алдында оның бүтіндігін тексереміз. Кигіземіз. Келесі орамалды оң жағына орналастырамыз. Қолымды бұл жүрі жылы сумен жудым, спиртпен өңдедім. Содан резинке қолғапты қолыма кейдім. Бұл жерде науқасты ыңғайлы инерция егу үшін массажды ыңғайлап отырғызамыз. Және де оны кушетканың үстіне қоямыз қолын. Сөйтіп бұл жерде арнайы сатқыры барса, арнайы шприц қолданылады. Шприц қолданылады. Бұны арнайы неге тастаймыз? Арнайы салғышқа тастаймыз. Сөйтіп тампон, пенсиппен тампон аламыз. Пенсиппен тампон алып. Тампон алып. Спирт қамалып. Спирт қамалып, жүрсін бірге бөлінген егуге қатсы сарсудың несін сүртеміз. Қақпағын. Сүтіп арнайы неге тастаймыз. Шприцті ашамыз. Неген? Сүтіп ашып. Тұғамыз. Дәл ортасына тұғамыз. Сөйтіп бұл жерден 0,1 миллиграмм сарсуды тартып аламыз. Арнайы сарсуды. Сөйтіп ауа қалып кетпеу үшін ауасын шығарамыз. Ауа шығарамыз. Сөйтіп бұл жерден науқас тампон алып. Тампон алып. Науқасты спиртке малып тампонды. Науқастың қолын неден өткіземіз? Спиртті өңдеуден өткіземіз. Бұның үштен бір бөлігінің дәл ортасына егеміз. Дәл ортасына егеміз. Безлетка тәсілі. Безлетка тәсілі. Тері ішіне егеміз. Бұл жерде сөйтіп бұл тампомен. Бұл жерде қайттан қызар болғанда 20 минут өтті. Арада 20 минут уақыт өтті. Бұл науқаста ешқандай қызару, дене температурасын көтеру болған жоқ. Ендігі оң қолды алып, бұл тері астына енгіземіз. Тері астына енгіземіз. Бұл жерде арнайы шприц дайындаймыз. Шприц дайындаймыз.
дайындап, оны арнайы неге саламыз. Сөйтіп, бұл жерде ерітілмеген сары суды пайдалана аламыз. Пинцетті алып, арнайы тампон алып, тампонды спирт қамалыңыз. Тампонды спирт қамалып, ерітілмеген сары судың несін сөтеміз. Қақпағын жұтып, арнайы неге құшаға тастаймыз. Бұл жерден ерітілмеген сары суды 0,1 миллилитр татып аламыз пресске. Пресске татып аламыз. Сөйтіп, бұның ауасын шығарамыз. Ауасын шығарғаннан кейін. Науқастың қолын спиртті өңдірмен күземіз. Арнайы тамбурдан алып. Тампуын алып. Спиртке малыңыз. Оның үштен бір бөлігін дәр кері дүниесіне еңіземіз. Кері астына еңіземіз. Кері астына еңізгеннен кейін тампонмен үстін басамыз. Бұл жерде тағы 30 минут бақылауды науқасты ұстаймыз. Бұл жерде тағы қызару, бөрту, дене қызуын көтерілу пайда болмаса, бұлшықетке немесе көк тамырға енгіземіз. Сөйтіп науқасты 1 сағат бақылауда ұстаймыз. Мен әуелі қолды жұмысыммен жұрып спирттенім деп, одан кейін бір реттік резиналық қолғақты киіп алдым. Әуелі селезденген проверкаға, жаңаға, селезденген проверкаға тампонмен А-аққа мұрын деп жазып, екі проверка А-аққа біріншіне, екіншіне мұрын деп жазып қоямын. Одан кейін науқастың процедурға өткізу дайындығын тексеремін. Яғни ол кезде асқазан бос болу керек. Ашқарынға немесе тамақтан шайынғаннан кейін екі сағаттан жасалады. Әуелі сол қолымен шпателді алып, әуелі науқасы дайындап аламын. Ол кезде науқастың басын шалқайтып, аузын ашып тұруын өтінемін. Сол қолымен шпателді алып, тілді тексте алаймын. Оң қолымен тампонды алып, екі мандолинадан жұғынды алған кезде, оның ауыз қуысындағы тілге, тіске және таңдайға тиіспеуін қадағалаймын. Екінші мұрын қуысынан жұғынды алатын кезде, науқаста мұрын жолдан тазалап алуын өтінемін. Одан кейін жаңағы тампонды алып, тампонды мұрын қуысына 3 сантиметр тереңдікте енгізіп, айналдыра отырып жұғынды аламын. Оны зертханаға жіберетін. Алынған материалдар зертханаға жіберместен бұрын жіберетін кезде оны дәкеге орап жіберемін. Туған күні және
туған күні, ауруы, ауырған күні. Ауырған күні диагнозы, диагнозы жазылады. Диагнозы жазылады.